Hello, students. Welcome to our English lesson. I'm glad to see you and hope you are ready to study. Don't forget to take your notebook and a pen to make notes. Let's start our lesson. The theme our lesson, a beach story. The sub-theme, the modal verb can and adverb. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жағажайдағы оқиғалар. Can модал етістігі және істеу. In this lesson, you will be able to use the modal verb can, study new grammar adverb, and do the tasks. Let's start our lesson with read the quatrain. Балалар, сабағымызды төрт жолды өлеңмен бастайық. I can jump. I can sing. I can run. It's fun. Мен секіре аламын. Мен ән айта аламын. Мен жүгіре аламын. Бұл қызықты. Well done. What kind of grammar have you noticed in this quatrain? Балалар, бұл төрт жолды өлеңде қандай грамматикалық тақырыпты байқадыңыздар? Yes, you're right. It's a modal verb can. Yeah, дұрыс айттыңыздар. Бұл can модал етістігі. We use the modal verb can when we want to say about the possibility of doing something. Can модал етістігін бірдеңені жасау мүмкіндігі туралы айтқымыз келгенде қолданамыз. Қазақ тілінде аудармасы істей аламын. Let's take a look at some examples. I can swim. Мен жүзе аламын. Pay attention. In affirmative sentence, we put the subject on the first place. Then we put the modal verb. And after that, we put the verb in the base form. Назар аударыңыздар. Болымды сөйлемдерде бірінші орында бастауыш, кейін модал етістік және етістік бастапқы формасында қолданылады. I can't swim. Мен жүзе алмаймын. The same thing happens with negative sentences. Болымсыз сөйлемдерде де осылай қолданылады. The only change are that negative particle not is added to the modal verb can. Тек бір ғана айырмашылығы бар. Болымсыз сөйлемдерде can модал етістігіне not деген болымсыз сөз қосылады. Well done. Do you remember information? Let's check. Let's do exercise 19, page 101. You should make sentences using the modal verb can. Pay attention. Yellow image means a positive sentence. Red image means a negative sentence. Good luck. Let's check your answers. Гүлнара can do karate. Гүлнара каратемен айналса алады. We can't have a picnic today. Біз бүгін пикникке бара алмаймыз. Санжар can jog all day. Санжар күні бойы жүгіре алады. Бақытжан can surf at all. Бақытжан surfing жасай алмайды. Аяулым can sail with us. Аяулым бізбен бірге жүзе алмайды. Well done. Dear students, I want to introduce you the new grammar rule called adverb. Let's take a look at example. I can skip quickly. Мен тез секіре аламын. I can skip how? Мен қалай секіре аламын? Quickly. Тез. Назар аударыңыздар. Орыс тілінің грамматикасына сүйенсе, істеулер сын есімге ли жұрнағының жалғануы арқылы жасалады. Және қалай деген сұраққа жауап береді. For example, мысалы, I can skip quickly. Мен тез секіре аламын. I can skip how? Мен қалай секіре аламын? Quickly. Тез. Quickly бұл істеу. If the word ends with the letter Y, this letter change to I and add suffix ly.
Егер сөз y әрпіне аяқталса, онда ол I әрпіне ауысады да, оған ly деген жұрнақ жалғанады. Мысалы, easy, easily. Жеңіл. If the word ends with the letter L, we should add suffix ly. Егер сөз L әрпіне аяқталатын болса, онда оған ly деген жұрнақ жалғанады. Мысалы, beautiful, beautifully. Әдемі. Назар аударыңыздар. Бұндай сөйлемдерде L әрпі 2 еселенеді. Кейбір үстеулер ешқандай жұрнақтың жалғануынсыз жасалады. Және олар сын есімдермен сәйкес келеді. Бұндай үстеулерді жаттап алу керек. Мысалы, hard, ауыр, fast, тез, well, жақсы. Very good. Let's fix our knowledge about the adverb. Let's do exercise 20, page 101. You should make sentence uses the modal verb can and adverb. Сіздер can модал етістігімен үстеулерді қолданып, сөйлем құрастыруларыңыз керек. Сіздерге мынадай үстеулер ұсынылған. Carefully – абайлап. Well – жақсы. Quickly – тез. Beautifully – әдемі. Slowly – ақырын. Мысалы, he can skateboard very carefully. Ол скейтбордты өте абайлап тебе алады. Good luck! Let's check your answers. He can play the violin very beautifully. Ол скрипкада өте әдемі ойнай алады. He can do karate very well. Ол каратемен өте жақсы айналса алады. He can ride his bike slowly. Ол өзінің велосипедін ақырын тебе алады. He can skip quickly. Ол тез секіре алады. Well done! Dear students, you did great job. Thank you for the lesson. Goodbye.